Бүгін Елордада Нарысқа тағы бірнеше КамАЗ гуманитарлық көмек жөнелтілді. Жалпы төтенше жағдай болғалы бері Елорда тұрғындары мен компаниялары белсенділік танытып, 120 тоннадай азық-түлік, киім-кешек пен басқа да керекті заттар жинаған. Құрылыс материалдарын әкеліп бергендер де бар. Енді олар 10 жүк көлігіне тиеліп, оңтүстікке жіберіледі. Бұған қоса Елорда әкімдігі зардап шеккен тұрғын үйлерді қалыпқа келтіруге де қызу дайындалып жатыр. Қазір қалада 19 құрылыс бригадасы жасақталып, жақын күндері Арысқа қарай жол тартады. Арыс қаласы 17 секторға бөлінген болатын. Мемлекеттік жаңағы төтенше жағдайлар комиссиясының шешімімен 9-шы сектор біздің Нұр-Сұлтан қаласына бекітілген болатын. Ол жерде 500-ден аса жеке тұрғын үйлер бар. Бүгіннен бастап өздеріңізге мәлім, Арыс қаласының тұрғындары өз үйлеріне орала бастады. Сондықтан да әрқайсының үйлерін кірер уақытта келтірілген нұқсан бойынша акт толтырылады. Сол акт бойынша құрылыс және де басқа жөндеу жұмыстары атқарылатын болады.